Сәлем бердік, құрметті қыз келіншектер! Көріксіз әйел болмайды, көркіне мән бермейтіндер баршылық деп айтудан жалықпаймын. Өздеріңіздің көздеріңіздің алдында, міне, бір жылдың ішінде 85 килограмм артық салмақтан 63 килограмм салмақ тастадым. Әрине, барлығымыз қызығамыз, бірақ салмақ тастау біз үшін бір қиын дүние секілді, иә. Өмірге сәби алып келеміз, тұрмыс құрғаннан кейін артық салмақ баршамызды мазалап жатады. Бірақ әдемі мүсін иесі болу үшін тәтті тағамнан бас тарту керек екен, диетаға отыру керек, аштығу керек. Яғни тек қана қиындық жағын ойлаймыз да, қолымызды бір сілтеп, салмақ тастамай ақ жүргенім дұрыс дейміз. Бірақ артық салмақ ол біріншіден сіздің денсаулығыңызға ақау алып келеді, екіншіден сіздің көңіл күйіңізге де әсер ететінін мойындау керек. Артық салмақтан арылу қиын ғой, бірақ мына Инстаграм парақшасын парақшалай отырып, жасы сізбен қатарлас, бірақ мүсіні әлде қайда әдемі қыз келіншектерді көріп, сізде бұл бір ерекше тәсілді қолдана ма екен немесе бұл келіншектің маған қарағанда күш жігері мықты шығар деген ой туындауы мүмкін. Қателесесіз. Жалпы сіздің, демек, бүгінгі күні қолданған тәсіліңіз сауатсыз. Өйткені сауатты салмақ тастау сіз ойлағандай қиын емес. Ол үшін біздің компания, білікті диетолог, нутрициолог мамандар бірге отырып, кез келген қыз келіншектердің үйде отырып ақ жеңіл, қолжетімді бағада аштықпай салмақ тастауына қазір 5 күндік және 3 күндік Welcome Box деген программаны сатылымға шығарды. Бұл программа, сіз Welcome Box 5 күнде салмақ тастау бағдарламасын ала отырып, сіз газдың жанында тұрмай, өзіңізге диеталық тамақ пісірмей, аштықпай, біреуден кеңес сұрамай, диетологтың көмегіне жүгінбей ақ осы боксты алып, артындағы таблицаға сәйкес тамақтана отырып, сіз 5 күнде керемет салмақ тастайсыз. Және артындағы сіздің 5 күнде қабылдайтын тамақтарыңызды пісірудің қажеті жоқ, оның барлығы осы бокстың ішінде. Бұның ішінде не бар, қазір мен сізге жеке жеке тоқталып кететін боламын. Мына кестеге назар аударсаңыз, сіздің 5 күн бойы нені және қалай ішуіңізді толық жазып қойған. Мысалы, бірінші күн Drain Effect завтракқа, аш қарынға, 30 минуттан кейін Energy Diet Smart, обед Drain Effect, 30 минуттан кейін Energy Diet Smart коктейлі, полдникқа панакотта пирожные және смузи, ал ужинға Energy Diet Smart. Дәл осылай сіз 5 күн бойы осы таблицаға сәйкес тамақтанасыз және сізге басқа тамақ ішудің қажеті жоқ. Тек қана түскі асқа сізге белковое блюдо, ол жұмыртқа болуы мүмкін піскен, ол тауық еті болуы мүмкін, қосымша салат қана қосылған. Қалғанның барлығы осы бокстың ішінде. Яғни бұның ішіндегі Energy Diet Smart, Energy Diet коктейлі, панакотта, смузи дегеніміз не, оны қазір сіздерге толық түсіндіретін боламын. 5 күн бойы әр таңымызды Drain Effect-тен бастаймыз. Сіздер сторис арқылы менің күнделікті осы Drain Effect ішкенімді байқаған боларсыздар. Менің осылай тез, жеңіл, аштықпай салмақ тастауыма септігін тигізген осы Drain Effect. Сіз Drain Effect-ті таңғы асқа, аш қарынға іше отырып, ең бірінші ағзадағы артық сұйықтықтан арыласыз. Артық сұйықтық дегеніміз не? Күнделікті таңертең тұрғанда көзіміздің ісіп тұрғаны, қолымыздың, денеміздің көлкілдеп ісіп тұрғанының барлығы мынау тканьдардың ортасындағы артық жидкостьтің жиналып қалуына. Өйткені оның өзі сізге кәдімгідей салмақ қосады. Сондықтан Drain Effect арқылы біз сол тканьдардың ортасындағы артық сұйықтықты сығып тұрып шығарамыз. Екіншіден, сіз Drain Effect-ті таңертең іше отырып, күні бойы тәттіге, майлыға деген тәбетіңіз 30%-ке түсетін болады. Және ең маңыздысы, сіздің көлеміңіздің кетуінен бөлек, тәттіге деген, майлыға деген тәбетіңіздің төмендеуінен бөлек, бұл Drain Effect сіздің ағзаға артық салмақтан арылу программасын жібереді, запускает процесс похудения. Бұл өте маңызды, өйткені баршамыз мойындайықшы, күнде кешке жақын Инстаграмнан Ерке Есмаханның фигурасын көреміз де, все, ертеңнен бастап диета дейміз. Бірақ ертеңінде бізде ешқандай дайындық жоқ. Ұйқыдан оянған кезде дастархандағы бауырсақты көреміз де, жарайды, келесі аптадан бастаймыз дейміз ғой. Сондықтан сондай жағдайды болдырмас үшін таңертең Drain Effect-ті ішіп алсаңыз, уже сіздің ағзаңызға салмақ тастау программасын жіберетін керемет қасиеті бар. Ал Drain Effect іштік, программаны жібердік, ісіктен арылдық, тәбетімізді төмендеттік. Енді бізге таңғы ас ішу керек, кешкі ас ішу керек. Ол үшін газда тұрудың қажеті жоқ. Сізге небәрі мынау коктейльді сүтке даярлау керек. Бұл коктейль сіздің тағамыңыз. Бұның құрамында ешқандай зиянды қоспалар жоқ, небәрі 200 калория. Плюс сіздің иммунитетіңізді көтеріп, сіздің жеңіл, сергек жүруіңіз үшін құрамында 23 түрлі витамин мен минералдар бар. Ол ма, сіз бұл коктейльді, өте дәмді коктейльді ішесіз де, 3 сағатқа дейін тоқ жүресіз. Яғни қандай керемет, иә? Иммунитет көтеріледі, құрамында витамин мен минералдар бар және сізге тоқтық сезім береді. Бұл бокста коктейльдің әр түрлісі қосылған. Мысалы, пина колада, ананас пен сливки қосылған, ванильный вкусы бар, манго вкусы бар, шоколад. Бұның дәмдері әртүрлі болғанымен, жұмысы бір. Сіз жалығып кетпеу үшін таңғы асқа манго, кешкі асқа шоколад, түскі перекусқа ванилін ішуіңізге мүмкіндік бар. Яғни бұл коктейльдің ағзаңызға ешқандай зияны жоқ. Керісінше, сіздің жеп жатқан түрлі қоспаларға тола тағамыңыздан әлде қайда пайдалы. Құрамында 23 түрлі витамин мен минералдар бар. Ал енді бұл бокстың құрамындағы панакотта мен смузи туралы айтып кетейін. Панакотта — бұл диеталық пирожный. Баршамыз салмақ тастау кезінде міндетті түрде, закон подлости дейді ғой, тәтті жегіміз келеді, торт жегіміз келеді, пирожный жегіміз келеді. Сол кезде осы панакоттаны даярлап, салмақ тастау процесі сізге қиындық тудырмай, керісінше, ләззат алу мақсатында біздің компанияның диетологтары осы бокстың ішінде сізге осындай пирожный қосылған және смузи. Смузи дегеніміз — бұл сусын, яғни жеміс жидектерден тұратын сусын. Яғни біз осы уақытқа дейін фреш, натуральный соктар ішеміз, бірақ оның құрамында қант бар екенін ескермейміз. Ал мынау смузиді іше отырып, сіз қантсыз өте дәмді сусынды ішесіз. Мына боксты ала отырып, сіз 5 күн бойы диета ұстап жүргенде емес, жеңіл, өте дәмді коктейль ішіп, өте дәмді сусындарды ішіп, онымен қоса әр таңыңызды Драйн Эффекттен бастап, сергек, рахат салмақ тастауыңызға мүмкіндік бар. Сондықтан міндетті түрде алыңыздар. Тағы да айтып кеткім келеді: салмақ тастау сіз ойлағандай қиын емес.